Ассаламу алейкум, құрметті Жаңаөзен қаласының тұрғындары. Енді мен кеше жұмыс сапарыменен Нұр Сұлтан қаласында болдым. Сіздер осы мені шақырған екесіңдер бүгін оңға. Бүгін енді өздерің арыларыңызға келіп тұрмын. Сондықтан енді жалпы не мәселе көтерілгенін мен білемін кеше. Енді қазір мына әлеуметтік желі бар. Басқаша сіздердің айтқан мәселелерің бар. Бәрі де маған түсінікті айтқан мәселелеріңіз. Енді біздің еліміз үшін, жалпы жеріміз үшін әрбір азамат өзінің жаңағы ұсынысын, пікірін айтуға құқылы. Оны біз білеміз. Бірақ енді азаматтар жалпы әрбір мәселені көтеріп, мынандай ол жиналу үшін белгіленген біздің Қазақстан Республикасының заңы бар. Осы заңға сәйкесті біз тыңдаңдар, сол мен айтып болам, содан кейін барып сендерге сөз беремін. Сол заңға сәйкесті біз жалпы сол заңға сәйкесті қозғалуымыз керек негізінен. Бірақ енді міне жиналдық қой. Жиналғаннан кейін мен арнайы сіздерді тыңдау үшін мен қазір келдім. Қазір мына бір-бірімізге түсінікті болу үшін, бір-біріміздің уақытымызды алмас үшін қазір араларыңыздан бір-екі азамат өзінің пікірін айтсын. Содан кейін мен сендердің сөздеріңе бәріне сұрақтарына жауап беремін. Бірақ мәселе біз келістік. Бүгінгі бір мәселе, айтылатын мәселе, осы бір мәселенің айналасында біз тоқтауымыз керек. Егер басқадай мәселе болса, мен әр уақытта осы Жаңаөзенге келіп тұрмын. Ақтауда менің кезгенің уақытта қабылдайтын уақыттарым бар, сол уақытта қабылдаймын, кездесеміз әр уақытта. Ал мәселелерің тек қана бір жаңағы мына Қытайдың 55 зауытына байланысты деген мәселелеріңізді мен тыңдауға келдім. Соған қазір жауап беремін. Бір екі азамат тек қана осы сұрақтарын беріп кімде-кім билік басында отырса, Назарбаев, Сұлтан, ол әңгіме одан емес, әңгіме сіздер өздеріңіз шақырған мәселеге жауап беріңіз. Нұр Сұлтан Назарбаевқа өзіне жеке заң бар ма? Заң бәрімізге ортақ. Сонда халықтың сұрауынсыз халықтың бір жауабын алмай Қытайды кіргізіп Қытайға жерімізді сату, сондай сол заң бар ма? Соны көрсете аласыз ба? Заң ондай жоқ. Кеше президент өзінің жолдауында айтты, шетелдіктерге жер сатылмайды. Күні кеше айтты. Ауыз ек емес, президент айтты. Президент айта береді. Ол кезінде бала туң деп Қазақстан заңы көрсетті. Кеше де айтты. Басқа жаққа бұрмаңыз. Кеше де айтты. Бала туңмаң деп. Бала туңмаң, мен үшін туңмаң деп. Назарбаев екі сөйлейді. Сіз оның ортасында әңгіме айтып келмеңіз. Дәлелді. Мен не үшін шақырдылар? Маған сұрақ беріңіз. Дәлелді немен береді? Шақырды. Мен тоған жауап беремін. Халықтың не үшін тұрғанын білсін деп шақырды халық. Не үшін тұрғанын білсін деп. Бірақ Қазақстанда заң жоқ. Заң болса, жұмыс сұрағанда кетіп жатыр түрмеге. Жаңағы Қытайменен байланыста не үшін жүр заң болса? Қазір оны айтамын қазір. Қытай неге біз елде таптап жүр? Біздің қазағымызда жұмыс жоқ. Қытай неге тайраңдап жүр? Қазір айтамын. Иә. Қытайың түркің неге тайраңдап жүр? Қазақстанда заң жоқ, заң бар деп айтпаңыз. Сосын мына адамдарды жәбірлемей, біз осылай тұра береміз. Тұрған үстіне тұрамыз. Қытайың қашан кетеді? Міне келмейді екен. Тоқаев Қытайға бармайды екен деген қағаз Тоқаевтың өзі келіп айтсын осы жерге. Міне Ассаламу алейкум, жабағат. Қайран мені қаракөз қазақтарым. Ешқандай инвесторға тіл тигізбеймін бауырларым.
біздерді осы күнге алып келген тек қана елбасынан нұротандар кету керек. Сонда қазақтың көз ашылып көкірегі оянып, жылағаны жұбаталады, басқа еш уақытта жұбата алмайсыңыз. Бізге заңсыз президент те керек емес, әділ қуыршақ президент те керек емес. Басқа әңгімені қойып тұратын болдыңыз ба? Ең соңғы деміңізге дейін бүгінге дейін халқымыздың не істеп не қойғанын айтпай құпия деп жерден айырған, тілден айырған, дінімізді талқандаған, әкем мен шешемнің мазарын қиратқан Нұр Отан кету керек елбасын, басқа әңгіме емес. Басқа кеткенеге менің атым Жаңбырбай, 89-да қамалған адамын, 95-те тағы қамалғанмын. Үшінші рет міне 68 жасыма аттағанда келіп тұрмын. Бірақ мен сені білемін. Сұрағың бар ма? Облыс әкімін шақырып берем деп. Сахарда жүріп сондайдан кеше жолдау тыңдап отырып келіп отырмын деп отыр. Иә. Біздің басқа сұрақ қоймайық, жігіттер, қыздар, ол біз бар ғой. Бір сұрақ кеше бәріміз жүрген. Иә. Соны мына кісіден сұрайық. Иә, Көшербаевқа айттыңыз ба? Иә. Тоқаевқа айтасыз ба? Қажет болса өзеннің правкомдар бар ғой, әрқайсымыз сайлаған правсоюз. Соларды еркін барып Біз қазір міне жан жақты бағыт ұстанып отырған елміз, Қазақстан Республикасы жан жақты. Біз міне Ресейменен де, Қытайменен де, Америкаменен де, біз мына жаңағы Индияменен де барлық елмен жан жақты. Біз қазақ елі, біз мынандай тек қана қоршауда өмір сүре алмаймыз. Қазір жаһандану заманы. Жаһандану заманы деп елді сатудың қажеті жоқ. Мына ешкім сатып алған жоқ. Иксиға күн қалды ғой, иксиға. Ертең ұлыңды сенің немерелеріңді құл қылады, қызыңды күң қылады. Түсінесің ба? Түсінесің ба? Азаматтар, былай, жалпы біздің Маңғыстаудың қазіргі экономикасының негізгі ішкі жалпы өнім 90% мұнай мен газға қарап. Мұнай мен газға қарап. Зауыт салына ма? Біз тек қана шикізатқа тәуелдіміз. Тек қана шикізатқа. Зауыт салына ма? Зауыт салына ма? Зауыт салына ма? Зауыт Назарбаева 2020
шешу экономика курган бағытымыздың бәрі ғой. Мен оқу мешітте бізге. Соны айтам, қайтып қарсырағам. Кішкене пайда шығып жатқан. Демо. Сонда дәрежеге шығып жатқан. Неге инвестор керек? Тип тип сөйсің, он жатқа да тұрып жүр. Осылар өзіңізді қазақтан өткеріп отыр. Зауыт қазақ қаяқта? Қазақ қырғы, қазақтарға жұмыс жасыр отыр. Осылар айтамыз, сүндіген деп. Қазақтар байлығын. Паспорт берген, граждан берген, ақша алды. Сонда бар ғой, мына мен салаға тіліп келді жатады жерлері. Жан марасеніп келді, не бар дейсін? Жол барысын еті, қысқан болсын, адамның қолы жатыр. Мына жоғалып жатқан адамдар да жейт болы. Бұл адамыңды жейт. Күні кеше орталықтан интервью бер. Өздерің тыңдадыңдар, білесіңдер. Мына 55 заводқа байланысты мемлекетте ешқандай бағдарлама жоқ. Ол заводтар мына жерге келіп салынады деген ол пока бекер әңгіме. Ол енді ол бекер әңгіме. Күні кеше осы официальный хабарда кеттіңдер. Күні кеше. Ешқандай бірден мына жерге завод салынады деген ол бекер әңгіме. Бірақ азаматтар, біздер мынау жаңағы экономикамызды әр тараптандыруымыз керек. Біз тек қана мұнай мен газға қарап қалуға тиісті емеспіз. Бізге елді дамыту керек. Ел дамыту үшін әрине бізге өнімім керек. Дамуға майлы жетпейді қазақстанға. Жақындаш кірші айтшы. Бір бірде сөйлеу керек. Проблемаларын айтшы. Бір бірде сөйлеу керек. Аяқты пенсионы жоқ деп тұр. Сарқатта бұл қазақтың халқы арқамен бар ғой, сол отырып тапқан табысы бар ғой. Аға айтыңыз.
мына ағамыз сөйлесін. Енді қараңыз, қалай болмаса, қозғалмай деген қалай. Ха, шулаған. Дегенде, келет деп отырмын. Бірақ та Китай бізге бар ғой, көне заводтарын жіберейін деп отыр. Мұжақтар не түгім, келгеп тұрып салғанда, бұл жерге олардың ешқандай пробел әкелмейді. Аға, любой, любой қызметке салу үшін қоғамдық тыңдау болады. Құрметті азаматтар, біз бір нәрсеге келісіп алайық. Сендер кеше мені шақырдыңдар, мен сендердің арларыңызға келіп тұрмын. Мәселе бір ғана мәселе, сіздер көтергендеріңіз. Ол мына Қытайдың 50 заводына байланысты. Күні кеше өздеріңіз естідіңдер, көрдіңдер. Әділет министрлігінің вице-президенті кеше бүкіл Қазақстанның алдында өзінің интервьюін берді. 55 завод қағазды айта қағазды. Мемлекеттік әлі ондай бағдарлама жоқ. Күні кеше айтылды. Ол енді завод салынады деген ол міне бір күнде оның барлығы завод салынды. Оған ешқандай да күні бүгін жаңағы. Вообще кірмей ақ қойсын солар бола. Енді құрметті азаматтар, мынаны біз ескеруіміз керек. Біз мемлекет біз қазір жаһандану заманында біз мына экономикамызды әртараптандыруымыз керек. Біздің қазір күні бүгін сендер естеріңізде болсын, мен облыс басшысы ретінде біздің қазіргі осы облысымыздың экономикасының 90% жалпы ішкі өнім 90% мұнай мен газға қарап тұр. А мұнай мен газ ол біздің байлығымыз. Біздің байлығымыз ұрпақтан ұрпаққа керекті байлық. Жақында ғана өздерің білесіздер, мына Қаныш Сәтбаев дейтін үлкен ғұлама ағамыз болған кезде, сол кісі күні кеше осы әлеуметтік желіде жазды, кезінде орталыққа кейбір мынау жаңағы жер байлықтарын бермеген. Ол 15 жер байлығын орталыққа Ресей, ол кезде орталық Ресей бермеген. Сол кезде қасындағы азаматтар айтқан, Қаныш Имантайұлы, не себептен сіз мына біздің жерасты байлықтарымызды неге бермейсіз, неге игермейміз деп. Сол кезде айтты, біздің болашағымыз бар, ертеңгі келер ұрпақ бар, сондықтан бұл байлығымыз ертеңгі біздің ұрпаққа қалу керек деп. Сондықтан да азаматтар, біз тек қана шикізатпен өмір сүре алмаймыз. Бізге экономиканы дамыту үшін бізге өнім өндіру керек, өңдеу керек. Бірақ ол тек қана Қытай емес. Бізде қазір міне Америка бар, біздерде Ресей бар, бізде Индия менен, Иран менен, қарым қатынастар бар.